405-ші есеп. Мектептен үйге дейін Ерлан 20-дан 3 сағат, ал Марат жолға 10-дан 7 сағат жұмсайды дейді. Кім жолға көп уақыт жұмсады? Салыстырамыз. 20-дан 3 пен 10-дан 7-ні. Егер ортақ бөлім беретін болсақ, мына жер бізде болады. 10-дан 7-ні түрлендіретін болсақ, бізде 10-ды 20-ға келтіру үшін бөлшектің алымын да бөлімінде 2-ке көбейтеміз, не болмаса ортақ бөлімге келтіреміз. 20-дан 14. Сонда 20-дан 3, 20-дан 4. Қайсы үлкен болады? Мына үлкен. Сонда Марат жолға уақыт көп жұмсады. Марат көп уақыт жұмсады деп жауабын жазып қоямыз. Көп уақыт жұмсады. Осымен есебіміз аяқталды.